Армыстар, құрметті көрермен қауым, эфирде ашығын айтайық хабары. Бүгінгі бағдарламамызда төтенше жағдайлар министрлігіне қарасты өнеркәсіптік қауіпсіздік комитетінің Ақмола облысы бойынша департаментінің жұмысы туралы әңгімелесетін боламыз. Ал студиямыздың қонағы өнеркәсіптік қауіпсіздік комитеті Ақмола облысы бойынша департамент басшысының орынбасары Ерлан Ғарифоллаұлы Сейтқалиев. Ерлан Ғарифоллаұлы, біздің студиямызға қош келдіңіз. Саламатсыз ба? Жалпы өнеркәсіптік қауіпсіздік департаментінің негізгі атқаратын қызметі қандай? Әңгімемізді осыдан бастайықшы. Ең алдымен жалпы жұртшылыққа түсінікті болу үшін мен өнеркәсіптік қауіпсіздік саласының жалпы қысқаша тарихын айта өтейін. Осыдан тура 100 жыл бұрын азаматтық соғыстан кейін тау-кен саласын дамыту мақсатында тау-кен техникалық инспекциясы құрылады. Яғни содан енді біраз уақыттар өте келе функциясы, атқаратын қызметі ұлғая келе, міне бүгінгі өнеркәсіптік қауіпсіздік саласы сол бұрынғы жаңа айтып өткен тау-кен техникалық инспекциясының жалғастырушысы болып табылады. Мінекей өнеркәсіптік қауіпсіздік саласының тарихы, яғни 100 жыл тарихи тереңдігі бар, тереңдікте жатыр. Тағы сонымен қоса өтетін жайт, осыдан 2 ай бұрын республикалық деңгейде өнеркәсіптік қауіпсіздік саласының 100 жылдық мерейтойы үлкен жаңа кең ауқымда Нұр Сұлтан қаласында атап өтілді. Ал енді сіздің сұрағыңызға келетін болсақ, өнеркәсіптік қауіпсіздік департаменті қауіпті өндірістік объектілерде өнеркәсіптік қауіпсіздікті мемлекеттік қадағалауды жүзеге асыру болып табылады. Яғни аварияларды, оқыс оқиғаларды болдырмау, ескерту және солардың алдын алу. Қадағалау тексеру жүргізудің негізгі тәртіптері қандай? Қадағалау тексерудің негізгі тәртіптері Қазақстан Республикасының кәсіпкерлік кодексінде көрсетілген, яғни кәсіпкерлік кодексінде көрсетілген тәртіппен жүзеге асырылады. Өнеркәсіптік қауіпсіздік саласында ерекше тәртіп бойынша тексерістер жүргізіледі. Жоспардан тыс тексерістер жүргізіледі және профилактикалық бақылау және қадағалау жүргізіледі. Ерекше тәртіппен тексеріс жүргізу үшін ең алдымен өнеркәсіптік қауіпсіздік саласында объектілер 2 топқа бөлінеді. Олар жаңағы жоғарғы тәуекел топ дейді, яғни жоғары қауіптілік мүмкіндігі бар және жоғары тәуекелді объектілері жатпайтын топтар бар. Яғни ерекше тәртіп бойынша жаңағы жоғары тәуекелдік топқа кіретін объектілер тізімге енгізіледі де жаңағы кесте құрылады. Жарты жылдық кесте құрылады, яғни жылына 2 рет кесте құрылады. Сол кесте бойынша тексерістер жүргізіледі және тексеріс басталарының алдында тексерілетін объектіге 30 күн бұрын хабарлама жіберіледі. Ал жоспардан тыс тексеріс, ол да жаңағы кәсіпкерлік кодексінің 147-ші бабында көрсетілген нақты фактілер бойынша фактілер болған жағдайда жоспардан тыс тексеріс ашылады. Ал ода көрсетілмеген жағдай болса, онда жоспардан тыс тексеріс жүргізу мүмкін емес. Жалпы Ақмола облысы бойынша қауіпті объектілерге қандай нысандар жатады? Қауіпті объектілерге тау-кен жұмыстарын жүргізетін объектілер жатады, химиялық объектілер жатады, мұнай-газ саласындағы объектілер жатады, және жарылғыш, жанғыш, тұтанғыш заттар жатады, тотықтырғыш заттар жатады. Сонымен қатар қауіпті объектілерге қауіпті техникалық құрылғылар жатады. Яғни олар жүк көтергіш механизмдері, крандар, лифтлер, эскалаторлар, қысымда жұмыс істейтін объектілер, яғни жаңа күнделікті көріп жүрген жаңа газбен толтыру пункттері білесіздер ғой. Сол жердегі жаңа сосуд дейді, ыдыстың өзі сол қауіпті техникалық құрылғы, қауіпті техникалық объект. Бұл қазандықтар жатады. Осылар мен қауіпті өндірістік объектілер болып саналады. Департамент инспекторларының қолданатын шаралары және құзырлары туралы не айтасыз? Тексеріс нәтижесінде ең алдымен тексеріс нәтижесі туралы акт толтырылады. Егер
объектіде бұзушылықтар анықталған жағдайда жаңағы актіге қосымша ұйғарым беріледі. Сол ұйғарымда, яғни бұзушылықтар анықталды деген сөз, онда жеке тұлғаға немесе заңды тұлғаға Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексіне сәйкес әкімшілік іс қозғалады. Одан бөлек Қазақстан Республикасының азаматтық қорғау туралы заңына сәйкес мемлекеттік қызметкердің анықталған бұзушылықтың түріне қатысты объектіні соттың шешімінсіз 3 күнге тоқтату құқығы бар. Және ол объектіні тоқтатқан соң 3 күннің ішінде барлық құжаттарды, материалдарды жинап сотқа жібереміз. Одан кейін соттың шешімі шыққанша ол объектіні пайдалануға тыйым салады. Осындай құқықтар бар. Инспектор қауіпті объектілерді қалай және қай уақытта тоқтатады? Қауіпті объектілерді, қауіпті техникалық құрылғыларды тоқтату үшін ол жерде нақты бір өрескел адам өміріне, адам денсаулығына зиян тигізетіндей бұзушылық болу керек. Яғни ондай бұзушылық болса, мемлекеттік инспектор бірден сол жерде оны тоқтатуға міндетті. Соны жаңа мен жоғарыда атап өткендей материалдарды жинап сотқа жібереді. Және сол жерде толтырылған мысалған қауіпті техникалық құрылғы болса, қауіпті техникалық құрылғының тоқтату туралы актісі болады. Сол актіні толтырып, сол объектінің басшысына тапсырады. Және ол объекті пломбалауға жатады. Яғни пломбалап, соттың шешіміне дейін ол тұрады. Апат пен инциденттерді тергеу, тексеру қалай жүргізіледі? Енді авария деген ұғымға келсек, алдын ашып алсақ, авария деген ол қауіпті өндірістік объектілердегі ғимараттардың, қауіпті техникалық құрылғылардың қирауы, жарылуы және ауаға қауіпті заттардың ыдырауы немесе тарауы, бұл авария болып саналады. А егер инцидентке келсек, инцидент деген сол аварияға әкеліп соқпаған, бірақ техникалық, технологиялық процестің тоқтау үрдісі бұл инцидент болып саналады. Яғни көріп отырсыз, авария ол ауқымды ұғым. Бұны тергеп тексеру, яғни зерттеу ол департаменттің құзырында, ал инцидентті зерттеу ол сол кәсіпорынның басшылығының құзырында. Яғни аварияны зерттеу үшін, апатты зерттеу үшін департамент басшысы бұйрығымен комиссия құрылады. Комиссия төрағасы болып департамент қызметкері тағайындалады. Ал мүшелеріне жергілікті атқарушы органның қызметкері қатысады, мүшесі болып. Сол ұйымның немесе кәсіпорынның өкілі қатысады. Және өнеркәсіптік қауіпсіздік саласындағы авариялық құтқару қызметі мүше болып қатысады. Соңында барлық жағдайды қарап, тексеріп, ескеріп, соңында аварияның қорытындысы туралы акт құрылады. Сол актіде авария жаңа апат дегеніміз. Неден болды, қалай болды, не себеп болды, соның барлығы толық нақтылап жазылады. Ал инцидентке келсек, инцидентте дәл солай зерттеледі, бірақ сол кәсіпорын төңірегінде ғана болады. Өнеркәсіптік қауіпсіздік департаменті құзыреті шегінде қандай мемлекеттік қызметтер көрсетіледі? Өнеркәсіптік қауіпсіздік департаменті қазіргі уақытта 4 қызмет көрсетеді. Оның біріншісі қауіпті өндірістік объектілерді салуға, ұлғайтуға, жаңғыртуға немесе жоюға арналған құжаттамалар, яғни жобалар біріншісі. Екіншісі қауіпті техникалық құрылғыларды есепке қою немесе есептен шығару қызметі. Үшіншісі жарылғыш жұмыстарына рұқсаттама беру. Төртіншісі қауіпті объектілерді декларациялауға жататын сол ұйымдардың басшысы және сол ұйымдарда тұрақты жұмыс істейтін емтихан комиссияның мүшелерінен емтихан қабылдау. Осындай 4 қызмет
қазіргі уақытта 4 қызмет көрсетіп жатырмыз. Енді аталған қызметтерді көрсетіп тәртібіне тоқтала кетсеңіз. Мысалға, енді қауіпті техникалық құрылғылардың жобаларымен келісу қызметіне келсек, ол барлық осы атаған 4 қызмет толығымен автоматтандырылған, барлығы электрондық үкімет веб-порталында атқарылады. Қазір өте оңтайландырылған. Бізге, мысал үшін, өтініш беруші, яғни қызмет алушы жұмыс орнынан компьютермен бізге жібереді. Оған не кіреді? Оған бірінші өтініш кіреді. Өтінішті сол жерде экран алдында толтырады. Және екінші құжаттама ол өтінішке қосымша жаңағы объектінің салу немесе ұлғайту жобасы беріледі. Сол құжаттамасын және өтінішін одан бөлек қосымша берілген жобаны біз қараймыз. Оған 15 күн уақыт беріледі. Бірақ соның 15 күннің 2 күні ұсынылған құжаттар толық па, толық емес па, соған беріледі. Ал қалған 13 күн оны Қазақстан Республикасының өнеркәсіп қауіпсіз саласындағы заңдарға, талаптарға, нормативтік құқықтық актілерге сәйкес пе, сәйкес емес пе, соны тексеруге беріледі. Егер сәйкес болса, біз толық 15 күннің ішінде жауабын береміз. А егер сәйкес болмаған жағдайда, 15 күннің жаңа 13-ші күні, 12-ші күні, 3 күн жеткізбей, біз өтініш берушіге, біз жаңағы құжаттарды қарап, сіздің құжаттарыңызды қарап, Қазақстан Республикасы жаңа өнеркәсіп қауіпсіз саласында мынандай заңдарға, талаптарға, нормативтік құқықтық актілерге сәйкес емес деген алдын ала жауап береміз. Алдын ала жауап береміз. Жаңағыдай ол Қазақстан Республикасының әкімшілік процессуалдық кодексіне сәйкес осындай талаптарын сақтаймыз. Және де қауіпті техникалық құрылғыларды есепке қою, есептен шығару қызметіне келсек, ол да өте жаңағыдай қызмет алушыға өте ыңғайлы. Ол жерде тек қана өтінішті электронды түрде өтінішті толтырады. Және оған қауіпті техникалық құрылғының паспортын қосымша береді де, электрондық сандық қолмен қол қойылып бізге келеді. Сол уақытта біздің канцелярияда ол келіп түскен өтініш тіркеліп, 3 күннің ішінде ғана біз жауап береміз. Көрсетілетін мемлекеттік қызметтерді халық арасында түсіндіру мақсатында қандай жұмыстар атқарып жатырсыздар? Халық арасында біздің көрсететін қызметтерді әрдайым біз халыққа жеткізіп отырамыз. Ағарту жағында түсіндіру жұмыстарын үнемі өткізіп отырамыз. Одан бөлек бізде департаменттің Instagram парақшасы бар. Сол жерде біз Instagram парақшасына барлығын қалай жасалады, қалай тапсыру керек, не қандай қосымша құжаттар беру керек. Қосымша болғанда жаңа ережеде көрсетілген құжаттар. Оны ол қосымша өтінішке берілетін приложениеге қосымша да. Сол қалай толтырылу керек? Барлығын толық Instagram парақшасында көрсетіледі. Халыққа жеткіземіз. Одан бөлек жаңа мен жоғарыда атап өттім, инспекторлар тексеріске шығады. Сол тексерісте біз барлық қауіпті өндірістік объектілерінің басшыларымен, сол жерде жұмыс істейтін қызметкерлермен барлығымен кездесіп, солардың барлығына толық түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Және де бізде 90 сайын анализ талдау жасалады көрсетілетін қызметтерге. Сол жерде байқасақ, бұрын қызмет көрсету көрсетілетін мемлекеттік қызмет кезінде бас тарту болған жағдайда көбінесе құжаттар сәйкес емес, немесе толық емес деген жауап берген едік. Қазір ондай мүлдем азайды, жоқ десек те болады. Өйткені біздің жаңа атқарып жатқан осындай ағарту түсіндіру жұмыстарымыздың жемісі қазір халыққа түсініп жатыр, және осының барын толық жасап жатыр.
Қызмет алушының қызмет берушінің жауабымен келіспеген жағдайда қандай құқығы бар? Әрине, қызмет алушының, егер қызмет беруші органның жауабымен келіспеген жағдайда, әрине, арыз өтініш беруге құқылы, әрине, ол үшін қызмет алушы жоғары тұрған мемлекеттік органға шағымдана алады. Немесе мемлекеттік қызмет саласында бақылау және сапалы қызмет көрсетуді бақылау уәкілетті органына шағымдана алады. Ол үшін егер жоғары тұрған органға шағымдалса, онда 5 күн ішінде шағымы арызы қаралып жауап береді. Ал егер уәкілетті органға шағымданған жағдайда 15 күн ішінде шағымына жауап ала алады. Бірақ қазіргі уақытқа дейін біздің департаментке ешбір де шағым келген жоқ. Өйткені шағым қай кезде болады? Шағым егер біз өтінішін қарап, сол өтінішін қанағаттандырмаған жағдайда болады көбінесе. Ал қазіргі былтырдан бері күшіне енген әкімшілік процессуалдық кодексте мынандай 73-ші бабында мынандай бір керемет инструмент бар. Ол қызмет берушіге жауабын қанағаттандырмаған кезде 3 күн бұрын біз оларға жауап береміз. Алдын ала жауап беремін. Толық жауап деп саналмайды, алдын ала жауап деп саналады. Сіздің өтінішіңізді қарап, заңдарға сәйкес емес. Оны жөнге келтіру үшін мынандай жерін, мынандай бапта көрсетілген, мынандай пункт тармақта көрсетілген, осы тармақтарға сәйкестендіріңіз, сол кезде сіздің өтінішіңіз қанағаттандыратын болады деп хабарлама жібереміз өтініш алушыға. Және уақытын, күнін белгілейміз. Сол уақытта, сол күні белгіленген уақытта біз өтініш берушімен хабарласып, біз оларға толық түсіндіріп береміз. Алдында қағаз жүзінде түсіндірсек, енді одан кейін телефон арқылы немесе видео байланыс арқылы электрон ауызша деген сияқты ауызша түсіндіріп береміз. Сонда бұл шағымдану немесе арыздану деген процесс, сол процесс автоматты түрде алып тасталады. Біз осындай жаңадай түсіндіру жұмыстарын атқарып жатырмыз. Сондықтан бізде қазіргі уақытта департаментте арыз өтініш, біздің жұмысымызға арыз өтініш тіркелген жоқ. Ерлан Ғарифоллаұлы, осымен бізге берілген уақыт аяқталды. Біздің студиямызға келіп сұрақтарымызға жауап берген үшін сізге алғысымызды білдіреміз. Еңбектеріңіз жана берсін. Рахмет, сау болыңыз. Құрметті көрермен қауым, осымен Ашығын айтайық хабар аяқталды. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.